Q-Fest'ың тосынсы емінімен шектелмейді. Кештің басты жаңалығы Эйзидің дебюту болды. Концертке жиналған Eagles рэперді жеке орындаушы ретінде сахнада жалғыз көреміз деп еш ойламаған-ды. Ал 91-дық мембердің дебютына қатысты топ-продюсерінің өз айтары бар. Мүмкін созылады, мүмкін жылдан болады. Сондықтан да қазір толық бір алып айта алмаймын. Бірақ жоспар бар. Осыдан бір жыл бұрын айтқам. Барлық келе жатыр, ақырын. Есесіне жігіттердің өздері жеке орындаушы атануға әлі асықпайтын сыңайлы. Мембірлер үшін топтың бүгінгі жетістігі әлде қайда маңыздырақ. Иә, биыл кәдімгідей ассоциация бар. Кәдімгідей Q-pop, яғни ресми тұрғыда шынымен де демо емес. Және де Q-pop Қазақстан сыртына шығып кетті. Яғни тек қана әуен контент ретінде емес, жалпы әртістердің даму ретінде, қауымдастығы ретінде, тағы да Q-pop толқында жүрген әртістер ретінде Қазақстан сыртына шығып кетті. Ол да бір үлкен жетістік. Одан бөлек 91-дықтар енді еліміздің сахнасын місе тұтпақ емес. Мақсат үлкен, міндет көп. Одан кейін ары қарай да шетелге шығамыз. Әрине, бұдан да ары қарай шетелге шығамыз. Себебі жақында ғана Индиядан бір интервью сұраған болатын, қалай біз осы жақта жүріп Q-pop әртісі бола аламыз деп. Біз оларға бір кішігірім андай сол сауалнамада кішкене бір әңгіме айтқанбыз, яғни ол мүмкін деген сияқты. Қалай енді болуға болады? Удостоверение керек. Сосын удостоверение копиясы керек, РНН СИК керек, сосын справка керек, 086-086-086 справка керек, міндет түрде. Алматының поликлиникаларынан желательно. Физически особенно. Да. Басқа стопиум алмау керек. Бар сол. Олай болса, рахмет, мен де құжат жинап көрейін. Жинап келіңіз. Рахмет, сәттілік.